Төрт түлігін түлеткен меркілік шопандар жазын жайлады өткізген соң арқаға қарай құмдаумаққа қыстауға көшеді. Қазіргі уақытта 184 шаруа қожалығына тесілі 63 мыңнан аса ұсақ мал, 8 мыңнан аса ірі қара, сондаяқ мыңнан аса жылқы мен 128 бас түйе бар. Осыншама малды күтіп қарайтын 600-ден аса шаруа қожалығы жұмыс істейді. Меркі ауданының әкімі Жорабек Баубеков пен бірқатар ауыл шаруашылығына жауапты сала мамандары сол құмдағы малды ауылдарды аралап, мал қыстату науқанын көзбен көріп қайтты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Меркідегі іргелі шаруашылықтардың бірі Жылы Бұлақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл құмдағы жайлауға 22 мың бас меринос қойын шығарған. Онымен қоса құмға қоныс тепкен тағы бір шаруашылық Мер Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мұнда қазіргі уақытта Ресейдің Алтай өлкесінен арнайы алып келінген 229 бас асыл тұқымды мүйізді ірі қара күтіп ұсталуда. Қысқы дайындығын өткізіп біттік, көмірлерін түсіріп бердік, жемшеуін әкеп жатырмыз қазір. Енді декабрьде мынау полностью жемге жібереміз, жемін әкеп тастаймыз азықтарын. Біздің жоспарымыз 2026 жылға дейін мына аналық бастарымызды 1000 басқа дейін жеткізіп, 1000 бастық асыл тұқымды репродуктор соғуға. Бұл ең біріншіден аудандық экономикаға әсері өте зор болады. Тағы да жаңа 30 жұмыс орын ашуға мүмкіндік. Басшылар тарапынан барлық жағдай жасалынғанын жеткізген шаруалар құмдағы елді мекенге жедел жәрдемнің қажеттігіне сұраныс білдірді. Бұл мәселе жоспарға енгізілгенін айтқан аудан басшысы Тәтті ауылынан бастап Меркі ауданына қарасты құмды аумақтың аяқталатын пункті Сарғобаға дейінгі 86 шақырым жолға тас төселіп жөндеуден өткізілетінін айтты. Бүгінгі күні осы мәселені шешуде қазір жобалық сметалық құжаттамалар дайындалып жатыр. Ойлаймын, келесі жылы біз осы жолды соғу мәселесін шешуіміз керек. Сонымен қатар қазір осыны 335 мың гектардың қаншалықты тиімді пайдаланып отқанында бүгінгі зерделі көрек деген тұжырымға келіп отырмыз. Түйткені қарап отырмыз, кейбір құдықтар бұрын жұмыс істеп тұрған, қазіргі таңда бос тұрған жайлары бар. Біраз жайылым жерлерде мал жоқ. Мал шаруашылығын дамыту, жайылымдық жерлерді тиімді пайдалану өте маңызды болып табылады. Осы орайда аудан басшысы жайылым мәселесін шешу үшін құмдағы жайылымдық жерлерді ұтымды ұйымдастыру қажеттігін атап өтті. Назерке Тазабаева, Еркін Жасыбай, Айқын Ақпарат.